АКШ Украинаға әскери ұшақтар беруден бас тартты. Бұл туралы осы елдің қорғаныс министрлігінің ресми өкілі Джон Кирби мәлімдеді. Оның айтуынша, мұндай қадам НАТО мен Ресия арасындағы ахуалды шиеленістіріп жіберуі мүмкін. Еске сала кетейік, Киев батыстан әскери ұшақтар сұраған болатын. Осыған байланысты өткен сейсенбі күні Польша МиГ-29 ұшақтарын Украинаға беруге дайын екенін айтқан еді. Бірақ олардың орнына ақштан қолданыстағы F-16 ұшағын сұраған. Украинаның арсеналын ұшақтармен толықтыру, Ресейдің мүмкіндіктермен салыстырғанда, Украинаның әуе қарулы күштерінің тиімділігін арттырады деп ойламаймыз. Сондықтан МиГ-29-дан пайда аз. Оның үстіне бұл ұшақтарды Украинаға беру, Ресей тарапының бірден наразылығын туғызып, НАТО мен қарым-қатынасының шиеленісіне әкелуі ықтимал.